АЭС құрылысын қолдау жөніндегі өңірлік халықтық штаб мүшелері Жұмабек Тәшенов атындағы 20-шы мектеп ұжымымен кездесті. Қалалық мәслихат депутаты Ләззат Жалмұқанова дауыс беру науқанына белсенді қатысқан білім саласының мамандарына алғысын білдірді. Еске сала кетейік, референдум күні өңірде 591 учаске жұмыс істеген. Тұрғындардың 76% АЭС-ті салуды қолдап дауыс берген. Электроэнергияның дефициті қазіргі жағдайда ол осы біздің мемлекетіміздің проблемасы. Сондықтан енді өзіміздің мемлекетімізде өзіміздің станция болғаны өте жақсы ғой. Телефон арқылы бәріміз сөйлесуіміз және де міне жай жүргеннің өзінде көшенің жарығы ол бәрі де электроэнергия ғой. Сондықтан сол мұғалімдер жүргізген жұмысқа бүгін референдум өткізсін алғысымызды білдіріп отырмыз.